жігіттер түске дейін ұйықтайды мысалы, жатады, не жұмыс жоқ, тіршілік жоқ дейді. Пайғамбарымыз айтқан, ырзықты Алла тағала таңертеңгісін періштелер жібереді екен, ояу отырған адамға ырзықсын шаш келеді дейді. Адам егер шын мәнінде байым десе ерте тұрсын. Ғалымдар айтады, 2035 жылға таяу дейді, адамдар аз ұйықтайды дейді, көп ойланатын болады дейді. Болашақ кімдікі деген кезде аз ұйықтап көп ойланатын адамдікі. Біз әлі ұйықтап жүрміз. Не болып қалды, ана кісі істеп береді, мына кісі істеп береді, елбасы істеп береді, Тоқаев істеп береді деп жаңа. Ол Тоқаев та адам, елбасы да адам, ол кісілер де шаршайды. Пайғамбарымызға қарным аш, маған тамақ берші деген кезде пайғамбарымыз оған ақша да тамақ та бермеген. Ақша береді, барып жаңағы балта жіп жаңағыдай ағаш алып кел дейді. Балта жіп әкеліп береді. Соны пайғамбарымыз айтады, мынаны дейді, барып ана тауға барасың да, отын шауып алып келіп, сол отынды сат дейді.